Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге ауызашардың 9-шы күніне арналған рецептерді ұсынғым келіп отыр. Кешкі асқа осындай еріншек лағман деп аталатын тағам жасадым. Оның жанына жеңіл майонез қосылып жасалатын салат және де үгілмелі қамырдан арасына творог қосылып жасалатын таттыны пісірген болатынмын. Видеоны асықпай міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жанындағы қоңырау шабелгісін басып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен тамақтың подливасын жасауға кірісеміз. Ол үшін қызып тұрған майға етті майдалап салып, жақсылап қуырамыз. Оның үстінен пиязды да осылай төрпішті етіп салып, пиязымыз өлгенше кішкене қуырып алатын боламыз. Оның үстінен сәбіз, болгар бұрышын қоссаңыздар болады. Бір-екі реттен жақсылап қуырып, оның бетінен менде осында үйде қалып қойған салаттан помидорлар бар еді. Мен соны қосып жібердім. Және де бір ас қасық томат пастасын қосып, үстінен дәл осылай кішкене үлкендеу етіп туралған картопты қосып, жақсылап араластырғаннан кейін суды құйдым да, бір сағатқа бетін жауып қайнаттым. Бетіне өздеріңізге ұнаған тұз, бұрыш, әртүрлі приправаларды қоса берсеңіздер болады. Бетін жауып, баяу отта қайнатамыз. Басқа бір ыдысымызға су құйып, бетінен кішкене тұз салып, қайнағаннан кейін спагеттиларымызды салып, пісіріп аламыз және де оны бөлек алып қоямыз. Енді бізге 5 дрожжевой слоеный тесто қажет болады. Оны осылай кішкене ұлғайтып, оқтаумен жайып аламыз да, тура 4 бүтке бөлеміз. Егер де бөліктеріңіз кішкентай болатын болса, осылай 4 пішті етіп, оқтаумен тағы да жайып жіберіңіздер. Мен салмасына осындай творог салдым. Творогқа қаймақ және де қант, кішкене кукурузный крахмалы қосып жібердім. Толықтай құрамының барлығын описание бөліміне жазып қалдырып кететін боламын. Одан кейін осылай 3-4 тесік жасаймыз да, пышақтың көмегімен арасына салмасын салып, вилкамен осылай шеттерін ақырындап тесіп шығамыз. Одан кейін табамызға салып, духовканың ыдысына бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, қызып тұрған пеште 200 градуста 20-25 минут шамасында пісіріп аламыз. Өзі қатпарлы, түрі де өте әдемі болып шығады. Даусын осы жерде тыңдап көріңіздер. Қатты ыстық болғандықтан, мен сіздерге көрсетуге асыққандықтан осылай пышақтың көмегімен кесіп көрсеттім. Арасының барлығы толықтай пісіп, үгілмелі болып шығады. Енді үйде бар заттардан осындай жеңіл майонез салат жасадым. Қияр, қызанақ, колбаса және де жұмыртқаны пісіріп салып, оның бетіне майонез салып, кішкене укроп турап жібердім. Барлығын жақсылап араластырамыз. Дәміне қарай тұз қоссаңыздар болады. Ыдысымызға салып, бетіне осындай кирешкидің әртүрлі түрін қойсаңыздар болады. Менде осындай түрін бетіне қойып, дастарханға ұсындым. Дәмі де, түрі де өте әдемі болып шықты. Менде бұл жерде бірақ порцияға жасадым. Сіздер отбасыларыңыздың көптігіне қарай құрамының көп етіп жасай берсеңіздер болады. Бүгінгі ифтардың меню өзі сондай үйде бар оңай заттардан жасалынады. Міндетті түрде дәл осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге видео ұнаған болса, лайк басып, астына комментария жазып кетулеріңізді сұраймын. Және де дәл осы финикев шоколадының рецептісін менің YouTube каналымның шортс видеосынан көре алатын боласыздар. Сіздермен болған арайлым.